Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы қарсаңында Шымкенттік мұғалімдер марапат төрінен көрінді. Ұстаздарға ерен еңбегі үшін және тәуелсіздіктің 30 жылдығы төсбелгісін табыстаған Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан республикалық көшбасшы педагог 2021 конкурсының жеңімпазы Үменова Шарипаға автокөлік кілтін табыстады. Сонымен қатар айтулы күннің аясында жыл бойында онлайн форматта жалғасқан Айбын 2021 7-ші республикалық әскери патриоттық жастар жиынының жабылу салтанат өтті. Еліміз егемендік алған жылы шымкенттіктердің саны небәрі 400 мың адамды құраса, бүгінде қалалықтардың қатары 1 миллионнан асқан. Ал шаһар аумағындағы білім беру нысандарының саны сол кездерде 62 ғана болса, қазіргі таңда бұл көрсеткіш 2 есеге дейін өскен. Бұл туралы салтанатты жиында сөз алған қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан ұстаздар қауымын құттықтау барысында айтып өтті. Соңғы 30 жылдың әр 10 жылдығы бір-бір ғасырдың жүгін арқалап тұрды десек, артық айтқанымыз емес. Тәуелсіздіктің, жалпы мемлекеттіліктің нышандары соңғы 30 жылда қаланды. Сол 30 жылдағы барлық Қазақстанның бастан өткерген процестерінің барлығына осында отырған аға буын, үлкен орта буын куә. Ел ертеңін қалыптастыру жолында аянбай тер төккен ұстаздардың еңбегі елеусіз қалмады. Мереке қарсаңында Арман гимназиясының директоры Ардақ Рысбекова ерен еңбегі үшін медалімен марапатталса, 27 мұғалімге Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік төсбелгісі табысталды. Ал алғашында онлайн, кейіннен офлайн өткен республикалық көшбасшы педагог 2021 конкурсының жеңімпазы, нөмірі 106 жалпы орта мектебінің тарих пәнінің мұғалімі Үменова Шарипа автокөліктің кілті салтанатты түрде табысталды. Академияның Ақтөбедегі экологиялық жөніндегі халықаралық академияда бізде іс-шара болды. Осындай Қазақстанның бүкіл мұғалімдері қатысты. Соның ішінен автокөлік жеңімпазы болдым. Соның ішіне іріктеліп, ондық болды, одан төрттік, одан кейін бір болды. Мені қуанышты сәттер, мен ондайлықты ойлаған жоқ едім. Міне бұл еңбектің арқасы деп ойлаймын. Тәуелсіз мерекеміз құтты болсын. Сондай-ақ салтанатты жиында нөмірі 75-ші мектеп гимназиясының өзін-өзі тану пәнінің мұғалімі Сейденова Адиса Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің мейірім әлемге махаббатпен медалімен марапатталса, үш ұстаз орта білім беру ісінің үздігі құрмет дипломымен 10 мұғалімге министрліктің алғыс хаты берілді. Біздің мемлекеттің алдында әлі талай атқаратын асулар, талай жететін жетістіктер бар. Біздің Қазақстан Республикасының әлі талай армандаған биік белестері, жетістіктеріміз біздің алдымызда деп ойлаймын. Бірақ бізге дәл осындай жетістікке жетуде елбасымыздың, президентіміздің және сонымен қатар ел ағаларымыздың беріп отырған үлкен көмегі, көз қарасы, жасөспірімдердің өсуіне деген үлкен жаңағы қамқорлығы, жағдай жасауы, ол біздің ел ертеңіне деген немқұрайлықпен қарамай отырғанын көрсетуге болады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жақсы дәстүрге айналған Айбын әскери патриоттық жиыны отаншыл жастарды адал қызмет етуге, ел қорғаны болуға тәрбиелейтін бірегей алаң деп атап көрсеткені белгілі. Осы орайда онлайн форматта өткен Айбын 2021 7-ші республикалық әскери патриоттық жастар жиынының жабылу салтанаты тәуелсіздік күніне тұспа-тұс келіп отыр. Бұл жиынның басты мақсаты жастар арасындағы әскери патриоттық жұмысты жетілдіру, Қазақстан қарулы күштерінің беделін көтеру және әскери қызметті насихаттау, салауатты өмір салтын ұстанып, туған жер мен отанға деген жастардың патриоттық сезімін арттыру болып табылады. Жиынның жабылу салтанатында Шымкент қаласының қорғаныс істер жөніндегі департаментінің өкілі, қалалық іріктеу ойындарынан жеңімпаз атанған үш әскери патриоттық клубтарының мүшелерін марапаттады. Гүлнар Асқарқызы, Талғат Елеубеков, Бақыт Байларов, жаңалықтар.